Әуелі алғыс Алладан, жер мен көкті жаратқан, Адам ата мен Хауа анадан саналы пенде таратқан. Еліме шексіз алғысым, халық үшін салған бар күшін, Елбасы салған дара жол, рухани асқа мәңгі үшін. Анаға шексіз рахмет, ақ сүт берген толғатқан, әкеге айтам мың алғыс, ұрпақтар жібін тарқатқан. Бауырға туған рахмет, қолдаған, сүйген, жұбатқан, ұстазға ұлы рахмет, нәрімен білім сусатқан. Балалық досқа рахмет, қуанған бірге мұңдасқан.